клиентке бағдарланған деп айтты мемлекет басшысы. Қызмет алушыға бағдарланған, халыққа, еліне қызмет ететін, мынау түйсігінде, өзінің көкейінде жүретін жаңағы ұстанымы болу керек. Ең бірінші. Сонымен қатар бізде алдыңғы жылы мемлекеттік қызметшінің әдеп кодексі жаңа редакцияда қабылданған болатын. Сол редакцияда өзі айтылған әрбір мемлекеттік қызметші өзінің қызметін жүргізу барысында әрдайым ашық, әділ, адал болу керек. Әр қандай болғанда да шешім қабылдау барысында. Жақсы. Ендігі өзекті бір сауалға тоқталғым келіп отыр. Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, мемлекет қызметке кірудегі артық кедергілерді жою және мемлекеттік қызметтен шығу тәртібін жеңілдету бойынша талаптары қойған болатын. Енді аталған бағытта қандай жұмыстар жүргізілуде, қандай өзгерістер бар? Осы төңірегінде кеңінен тарқатып айтып берсеңіз. Жалпы алдыңғы жылы заңнамаға бірқатар өзгерістер әзірлеп, ол парламентте жан-жақты талқыланып, заңда өзгерістер қабылданған болады. Бұл жерде жастарға үлкен мүмкіндіктер жасап жатыр жаңағы мемлекет қызметке іріктеуді, жалпы мемлекет қызметке келуді жеңілдететін жолдарын айтып отырмыз ғой. Бұл жерде жаңашылдықтың біріншісі ретінде атап өтетін едім, қазір жоғары оқу орындарын тәмамдайтын жастарымыз бар ғой, студенттер 4-ші курсты бітірген кезінде, егер ол мемлекеттік грантпен оқуын оқып бітірсе және жоғары балл көрсететін болса, бізде өзі GPA деген бар ғой, белгіленген GPA, сонда 3:33 балл қазір белгіленді, ол қосымша тағы да хабарланатын болады. Сондай жоғары балмен мемлекеттік грантпен оқуын бітірген азаматтар қазіргі ауылдық және аудандық деңгейдегі төменгі тұрған лауазымдарға конкурссыз негізде тікелей тағайындалады. Бұл дегеніңіз жаңағы ЕГОВ-қа тіркеліп, 7-8-9 заң бойынша тест тапсырып, бос лауазым іздеп, жаңағы әңгімелесуден өтіп, жаңағы конкурстық комиссияның шешімін күту деген мәселе емес. Бұл рәсімдердің бәрін сырып алып тастап, жаңағы тікелей тағайындау мүмкіндігіне ие болып отыр. Бұл жастарға жасалып жатқан бір қосымша бір дүние деп айтуға болады. Енді осы жерде сөзіңізді бөлейін. Жастар бұл мүмкіндікті қаншалықты пайдаланып жатыр бұны? Бұл өзгерістер, статистика не дейді? Статистика болғанда бұл өзгерістер енді-енді. Бұл дегеніміз жақын арада ережесі. Енді бекітіледі, нақты? Енді бекітіледі, енді бекітіледі. Бұл дегеніміз қазір 4-ші курс студенттері аяқтайтын болса, сол мүмкіндікті пайдаланып, бос лауазыммен жаңағы мемлекеттік органның тарапынан бізге сұраныс жасаса, бекітіп береді, тағайындайды, былай айтқанда. Сонымен қатар алдыңғы жылы аяқтаған жастарымыз бар. Бір жылдың көлемінде, дипломын қолына алғаннан кейін, бір жылдың көлемінде бұл мүмкіндікпен пайдаланса болады. Жақсы. Енді тағы да бір сауалымыз, енді цифрландыру, жоғарыда айтып қалдыңыз. Жаңашылдықтарға, біз жастар туралы айтып жатырмыз ғой, жаңашылдықтар бойынша тағы да қосымша айтып кеткім келіп отыр. Бізде жалпы мемлекеттік қызметшілердің президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясы бар орталықта. Сол академияны тәмамдаған жастарға да конкурссыз негізде, бұл жерде енді жеңілдету жолдарының бірі, конкурссыз негізде олар да тағайындалады. Бұл жерде енді аумақтық агенттіктің жаңағы келісімі керек болады. Сонымен қатар тағы да бір жаңашылдықтардың арасында бізде жалпы мемлекеттік қызметшілер өзі корпустарға бөлінеді. Саяси лауазымдар, әкімшілік лауазымдар, әкімшілік А корпусы, Б корпусы деген секілді. Б корпусындағы бірінші басшылар сол сияқты конкурссыз, ешқандай іріктеусіз тікелей тағайындау мүмкіндігі. Ол кімдер? Бізде мен мысалы түсінікті болсын деп айтып өтейін, біздің өңірде мысалы басқарма басшылары, Шымкент қаласына бағынысты жаңағы басқармалар бар, сол басқарма басшылары, одан қалса аумақтық департаменттер бар, департаменттің басшылары тікелей тағайындау арқылы. Бұл жерде мысалы басқарма басшысын кім тағайындайды, соның жауапкершілігіне негізделе отырып, бұл бір адамды ұсынатын болса, агенттіктің жаңағы келісімен бірге тікелей тағайындау мүмкіндігі болады. Бұл өз кезегінде жаңағы тағайындап отқан адамыңа деген жауапкершілікті жоғарылатады, былай айтқанда. Одан бөлек жалпы бұл бағытта ол жұмыстан босатуға қатысты. Өздеріңізге мәлім, жалпы мемлекеттік қызметшілер, мемлекеттік қызметке келдім, болды жұмысымды жүргізе берем деген дүние жоқ. Жыл сайын олардың қызметі бағаланады. Жыл басында олардың жаңа жеке жұмыс жоспарлары бекітіледі. Жылдың соңында ол сол жеке жұмыс жоспарына сәйкес ол нәтижеге қол жеткізе алды ма, жоқ па деген сияқты бағалау жүреді. Енді осы жылдан бастап осы өзгерістерге сәйкес ол бағалау 90 сайын өтеді. Бұл дегенің жаңағы бір жыл, үш ай сайын жаңағы бағаланып отырады. 2.90 қорытындысымен егер жаңағы мемлекеттік қызметші өзінің тиімділігін дәлелдей алмаса, тиімсіз деген баға алатын болса, нәтижесінде ол жаңағы қызметінен
не төмендетілет, төмен тұрған лауазым болмайтын болса, жұмыстан босатылады. Бұл айтқанда. Бұл енді енгізіліп жатыр ма? Енді енгізіліп жатыр, иә. Бұның да тиісті ережелері қазір бекітіледі алдағы уақытта. Бірақ заңға өзгерістер енді. Сонымен қатар енді жалпы өзгерістер жайлы әңгімені бастадық қой, әрі қарай жалғастырғым келіп отыр. Жалпы саяси лауазымдағы мемлекеттік қызметшілер үшін сенім жоғалту деген бір негіздеме қосылайын деп отыр. Президенттің шешімімен саяси лауазымдағы егер халықтың жаңағы сенімін жоғалтқан мемлекеттік қызметшілер болатын болса, саяси лауазымдағы олар президенттің шешімімен мемлекеттік қызметтен босатылады, одан әрі 3 жылдың көлемінде мемлекеттік қызметке қайта орналаса алмайды. Бұл деген жаңағы жұмыстан босатуды жеңілдетудің жолдарының бірі. Сонымен қатар тағы да жаңашылдықтарда қазір ротация деген біздің бір тағы да бір рәсіміміз бар. Жаңағы басшылық лауазымдағы адамдар бір лауазымда ұзақ уақыт отырып қалмау керек. Бұл деген белгілі бір деңгейде жаңағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінде туындатады. Сол үшін жаңағы бірінші басшылар әр 3 жыл сайын жаңағы ротацияланып отыру керек бір өңірден екінші өңірге. Бірінші басшылардың келісімен ол жаңағы ротацияланатын мерзім тағы да бір 3 жылға созылуы мүмкін, бірақ одан кейін қайта созылуға жатпайды. 2 жылға тағы да созылады, бірақ одан ары ұзақ отыруға болмайды. Енді бұл жердегі жаңашылдық, мәселен, Алматы қаласында отырған азамат ротацияланатын кезеңі келетін болса, өзге өңірге ауысқан кезде оның тұрғын жайға бөлінетін жаңағы қаржысы бөлініп отыр. Көп жағдайда қазір болып жатыр, ротацияға жататын азамат өзге өңірге бару оған тиімсіз. Былай қарағанда отбасылық жағдай бар, танысын тағы да. Оларға енді қосымша төлемдер төленеді мемлекеттің тарапынан. Содан кейін тағы да енді бір соңғы жаңашылдық, көп сөйлеп кетпедім. Жоқ, жақсы. Тағы да бір жаңашылдық, жалпы мемлекеттік қызметте келісім шартпен жұмыс жасайтын мамандарды тарту. Бұл дегенің жаңағы мемлекет қызметі... Бұны қалай тартамыз, жүйесі қалай? Мәселен, біз бір жобаны бастадық делік. Мысал ретінде айтайын, жаңағы жол төсеу керек. Мысалы, оны жоба ретінде қарастыратын болсақ, дәл сол саланың тиісті бір сарапшы мамандары болады. Керемет бір мамандар. Жол төсеу мысалы бір 3 ай мерзімді алатын болса, мен ол саланың маманы емес, мен просто жаңағы мысал ретінде айтып жатырмын. 3 ай мерзімді алатын болса, 3 айға жаңағы келісім шартпен сол саланың мықты маман іздеп келісім шартпен жұмысқа алады. Жоба аяқталғаннан кейін ол азамат жұмыстан босатылып жатады. Сол сияқты белгілі бір мемлекет алдында жаңағы белгілі бір әкімшіліктердің алдында тұрған жоспар бойынша бір үлкен жобалары болатын болса, білікті жаңағы талантты жастарды, жалпы мамандарды тарту тәжірибесі енді қолға алматын болады. Былай айтқанда. Демек, сіз берген ақпаратқа қарап отырсақ, жастарға үлкен мүмкіндіктер өте көп, иә. Тек қана іздену керек, көру керек, білу керек. Иә, мен де өзім жиі айтып отырам, жаңағы жастар барлық мүмкіндік алдарына беріліп отыр, былай қарап тұрсаң. Президент, біздің еліміздің президенті, мемлекет басшысы жалпы 2019 жылы өзінің жаңағы сайлауалды бағдарламасында айтқан болатын, президенттік жастар кадр резервін жасақтау бойынша. 2019-да бір жаңағы ол резерв іріктелді, 2021-де екінші рет іріктелді. Қазір 350 президенттік жастар кадр резервінің өкілдері қазір қызмет атқаруда, саяси лауазымдарда түрлі-түрлі жаңағы, былай айтқанда, ключевой дейді ғой, мықты лауазымдарда қазір қызметін атқарып, өздерін көрсетуде былай айтқанда тиімділігін. Сол сияқты осындай президенттік жастар кадр резерві осы жылы үшінші рет тағы да іріктеу болады. Біз ол бойынша барлық бұқаралық ақпарат құралдарына, жалпы әлеуметтік желілерге барынша біз жаңағы жарнамасын жасайтын боламыз. Егер де тиісті талаптарға сәйкес жастар болатын болса, құжаттарын тапсыруды сұраймыз. Одан бөлек жаңашылдыққа толып қалдық, былай айтқанда қазір жастардың мәселесін көтеріп отырмыз ғой, содан кейін сізге айтқым келіп отыр. Өңірлік кадр резерві жасақталады. Оның да талаптары қосымша егер жақын арада бекітілген кезде біз барынша хабардар етеміз. Осы алдымыздағы 2023 жылдың екінші жарты жылығында ол өңірлік кадрлық резервті жасақтау жоспарда бар, қосымша тағы хабарлап отырамыз. Ал қазіргі таңда біз сол 2019-дан бері жыл сайын жүргізіп келе жатқан өзіміздің жас мемлекеттік қызметші мектебіміз бар. Ол дегеніміз 4-ші курстың студенттерін, енді білімін аяқтап келе жатқан студенттерді біз өзіміздің департаментке шақырамыз, былай айтқанда. Белгілі бір іріктеулерден өткіземіз, өзімізде жаңағы жастарды оқытамыз, ол бір апта болсын, екі апта болсын, жаңағы қазіргі таңда өзекті болып жатқан тақырыптар, олардың қызығушылықтарына сәйкес бізде жаңағы департаменттің қызметкерлері бар, одан бөлек президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының филиалы бар, соның жаңағы оқытушылары оқытып барып,
әр қарай қаладағы бізде 51 мемлекеттік орган бар қаламызда. Сол 51 мемлекеттік органға саласына сәйкес іс тәжірибені өтуге жолдаймыз. Бұл жас мемлекеттік қызметші мектебі жалпы жастарға мемлекеттік органның не екені, мемлекеттік қызметтің не екені деген жаңағы бір жалпы түсінік береді. Біреулер болады, жаңағы болды мен мемлекеттік қызметте жұмыс жасаймын деп та келіп лауазымға тағайындалады, кейін барып түсінеді, ол оның жұмыс емес, оның саласы емес екенін түсінеді. Ал бұл жаңағы мектеп арқылы жалпылама мемлекеттік қызмет, мемлекеттік орган, оның не екені, қандай талаптар қойылады, қандай жауапкершілік бар деген сияқты жалпылама түсінік береді. Алғы шарттар ғой енді, алғашқы. Иә, алғы шарты, былай айтқанда. Мемлекеттік қызметке деген бірден топ ете қалмай, арнайы бір этаптан өту үшін. Иә, дұрыс айтасыз. Жақсы, енді мемлекеттік аппаратын цифрландыру мәселесі бойынша тоқталсақ. Енді цифрландыру мәселесі Қазақстанда қазір енді барлық салада дәл осы жүйе бойынша жұмыс атқарып жатқандығы белгілі. Ал сіздердің департаменттеріңізде бұл цифрландыру бағыты бойынша нақты қандай жұмыстар атқаруда? Түсінікті болсын, былай бастайын жалпы. Жалпы мемлекеттік қызметшілердің өзінің бір ықпалдастырылған ақпараттық жүйесі бар. Е-қызмет деген жүйе. Ол жерде мемлекеттік қызметшілер туралы барлық ақпарат бар. Сен мемлекеттік қызметке келгеннен бастап саған қатысты барлық құжаттар, сен әр қарай оқитының бар, жаңағы меритократиямен өсетінің бар, жауапкершілік бар. Жалпы мемлекет қызметке келгеннен бастап пенсияға шыққанға дейін толыққанды бүкіл ақпаратты қамтитын бұл жүйе. Ол жерде жаңағы ротация мәселесі болсын, бүкіл Қазақстанда жаңағы интеграцияланған бір жүйе былай айтқанда. Қазіргі таңда бізде бір жаңашылдық былай айтқанда, 1 наурыздан бастап конкурстық іріктеудің жаңа форматы жүзеге асады. Бұл дегеніміз жаңағы 5 Қазақстанда 5 мемлекеттік орган осы пилоттық жобамен қазір 1 наурыз бен 31 желтоқсанның аралығында пилоттық апробациядан өтетін болады. Бұл іріктеудің жаңа форматы жаңағы е-қызмет ықпалдастырылған ақпараттық жүйесінің сыртқы жаңағы сайт ретінде ол қайта құрылды. Бұл дегеніміз алдын ол е-қызмет тек қана мемлекеттік қызметшілерге ғана қолжетімді болатын болса, қазіргі таңда барлығына қолжетімді болады. Е-қызмет жүйесіне тіркеліп жаңағы тест, мысалы тест тапсырамыз ол госслужбаға келетін кезде. Сол тестілеуді 24-те 7 бүкіл әлемнің қай нүктесінен болса да тест тапсыру мүмкіндігіне ие болады. Қазіргі таңда мемлекет қызметке кіретін кезде мысалы өзінің 3 бағдарламасы бар. 7 заң, 8 заң, 9 заң тапсыратын болса, бұл жерде тек 4 заңды ғана тапсырады. 4-ті заңды тапсырып, одан кейінгі өзінің кезеңдері болады. Кезеңнің барлығын компьютерде веб-камераны қосып қойып отырып, өз үйінде отырып, былай айтқанда өтуге болады. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Цифровизация деп отырмыз ғой. Цифрландырудың осы бір бірегей жаңағы нәтижесі деп айтуға болады. Енді бұл қазір пилот ретінде біздің Шымкент қаласы әкімдігі бұл пилотқа еніп отыр. Одан бөлек бізде Шымкент пен Ақмола әкімдіктері, сонымен қатар біздің мемлекет қызмет істері агенттігі және екі тағы да министрлік бар. Ол жерде сауда және интеграция министрлігі және қателеспесем тағы да бір министрлік бар бізде. Сол жалпы екі министрлік бар, иә? Екі министрлік, бір агенттік және екі әкімшілік. Қазір ол пилоттық жоба да, иә? Ол пилоттық жоба. Пилоттық жоба қалай? Іріктеу рәсімдерінің барлығын іс жүзінде көреді. Жаңағы қандай да бір артықшылықтары, кемшіліктері, мысалы бір түзейтін тұстары болатын болса, оның бәрін жыл қорытындысымен бәрін ретке келтіріп, 2024 жылдан бастап осы республика аумағындағы барлық мемлекеттік органдар осы жүйеге келеді. Заң жүзінде енеді. Заң жүзінде енеді, иә, осы жүйемен жүреді. Енді бұл цифрландырудың жалпы бұл жүйенің артықшылықтарының бірі. Мәселен, бұл тәжірибе президенттік жастар кадр резервін іріктеген кезде де өткен болған. Сіз қазір жаңағы е-қызмет жүйесінде тіркелгеннен кейін сіздің аты жөніңіз көрінбейді. Мысалы, Серғали деген азамат қазір бізде кандидат болып отыр деген нәрсені көрмейді. Бұл деген өз жолында жаңағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендетеді. Адами фактор болмайды ешқандай. Ешқандай адами фактор болмайды. Сізде бір ID номер болады. Мысалы, ID номермен осы кандидат мынау сұрақтарға былай жауап берді, тесттің былай жаңағы тест бойынша мынанша балдар жинады деген сияқты өзінің жаңағы нәтижелері болады. Сонда да әр жақта жаңағы сарапшы ретінде сізге тесті балын қойып шешім қабылдап отырған азамат білмейді кімге бал қойып жатқанын. Бұл енді ашықтықтың, әділдіктің бірегей жолы былай айтқанда. Енді қазіргі таңдағы іріктеу жүйесі мен осы жаңа іріктеу жүйесіне кішкене тоқталып өткім келіп жатыр. Ол кішкене өзінің ерекшеліктері бар. Бірінші жаңағы 4 заң бойынша өзінің жаңағы тестілеуден өтеді.
сонымен қатар міндетті түрде мемлекеттік тілді білу бойынша жаңағы тесттен өтеді. Ол тестілеуді іріктеп болғаннан кейін жаңағы верификация деген нәрсе бар. Верификация деген жаңағы веб-камераны қосып қойып, жаңағы сарапшы сізді көреді. Шын мәнінде сіз өзіңіз жауап бердіңіз бе, әлде үйіңізде отырып алып жаңағы бүкіл сарапшылардың бәрін жаныңызға отырғызып қойып, мына сұраққа қалай жауап беремін деген сияқты жаңағы көмекшілеріңіз болды ма деген сияқты. Міндетті түрде жаңағы онлайн режимде сіздің камераңыз қосылып отыру керек, ешкімнің көмегінсіз өзіңіз тест тапсырды деген дүние болу керек. Сонымен қатар жаңағы мәтіндік және математикалық тестілеулер қосылады. Бұл дегеніміз, бұл тәжірибе президенттік жастар кадр резервін іріктеуде қолданылған болатын. Жалпы мемлекеттік қызметшіге біз жоғары талап қоямыз ғой. Жаңағы қысқаша уақыт мерзім аралығында көптеген ақпаратты қамтып, тиісті шешім қабылдай алу керек мемлекеттік қызметші деген. Сол үшін жаңағы математикалық тестілеу болады және текстік жаңағы тестілеулер болады. Сол іріктеулерді өту керек міндетті түрде. Және басшылық егер лауазым болатын болса, белгіленген жаңағы бір тақырыптардың аясында эссе жазу керек. Ол да жаңағы веб-камера қосылады, белгілі бір уақытты жүйе жаңағы айтады, нау аралықта сен эссе жазуың керек. Сол аралықта жаңағы жүйені қосып, камераңды қосып, барынша сен өз біліміңді, біліктілігіңді дәлелдеп, жаңағын жазып, болмаса тестілерге жауап беріп, өзіңді дәлелдеуің керек айтқанда. Өз нәтижесін шығару керек қой. Иә. Жақсы, жақсы. Ендігі мәселе, мынау алдыңғы жылы сіздер мемлекеттік аппараттың қызметін мынау бюрократиядан арылту бойынша жұмыстар жүргіздіңіздер. Енді бұл қалай күрестіңіздер, бұл жұмыс қалай жүрді, осы қызық болып отыр. Жалпы алдыңғы жылы біздің агенттікке, оның аумақтық департаментеріне бюрократиядан арылту бойынша жаңағы талдау және мониторинг жұмыстарын жүргізу бойынша жаңа функция берілді. Алдын бұл функция бізде болмайды. Болмаған бұл функция. Алдыңғы жылы біз үш салада жаңағы денсаулық сақтау, еңбек және әлеуметтік қорғау және білім салаларында біз осы талдау жұмыстарын жүргіздік. Жыл қорытындысымен бұл салада жаңағы оның ішкі мемлекеттік органның ішкі әкімшілік рәсімдері болады. Одан қалып барсақ көрсетіліп жатқан қызметтер бойынша жаңағы әуре сарсанға салатын бюрократиялық мәселелер туындататын рәсімдердің барлығына былай айтқанда талдау жүргізіп шықтық. Ол талдау нәтижесімен жаңағы үш салаға жеке-жеке біз ұсыныстарымызды әзірлеп орталық аппаратқа жолдадық. Агенттік өз тарапынан барлық аумақтық департаменттерден жинақтап 200-ге жуық нақты тұшымды жаңағы ұсыныстарды алып, тиісті органға жолдап отыр. Енді осы жақын арада ол бойынша тиісті шешімдер қабылданады. Керек емес рәсімдер болады, адамды әуре сарсанға салатын дүниелер болады. Не болмаса, кейбір жүйелердің интеграцияланбағандықтан жаңағы мынау мекемеден бір құжат аласың, екінші мекемеде тағы бір құжат аласың, оны жинақтап бір жерге ұсынасың деген сияқты адамды былай айтқанда жүгіртетін рәсімдер көп. Сол рәсімдерді азайту бойынша біз жаңағы сол жұмыстарды жүргіздік. Жалпы ол жұмысты жүргізгенде біз тек қана біздің аумақтық департаменттің қызметкерлері, тек мемлекеттік қызметшілер емес, сол салаға былай айтқанда жауапты, сол саладан хабары бар сарапшыларды тарта отырдық. Жалпы республика бойынша 2000-ға жуық жаңағы сарапшылар тартылды осы жұмысқа. Себебі бұл жерде тек қана мемлекеттік қызметшінің жаңағы көзқарасымен ғана қарау емес, бұл жерде сол саланың мамандары одан қалып бара жатса жаңағы қызмет алатын нағыз халық керек қой. Олар қандай қиындықтармен былай айтқанда кездесіп жатыр. Сол түрлі жақтың жаңағы көзқарастарын ала отырып осы ұсыныстарға келдік былай айтқанда. Жалпы бұл бюрократиядан арылту мәселесі бұл бір реттік жұмыс емес. Ол бізге функция болып берілгендіктен осы жылы қайта сол бағытта жұмысымызды жалғастырамыз. Осы жылы біз енді қаржы саласын қарайтын боламыз. Түсінікті. Енді соңғы сауалдың бір ретінде қабылдасаңыз болады. Бізде шамалы уақыт қалды. Мемлекеттік қызмет саласындағы бақылауды жүзеге асыру бағытындағы нақты қандай жұмыстар жүруде? Осы түйінді сөз болсын. Жалпы мемлекеттік қызметшілердің, жалпы азаматтардың құқықтарын қорғау бізде қазіргі таңда біздің департаменттің, агенттіктің енді бір өзекті жаңағы салаларының бірі. Шын мәнінде бізде қазір қалада әдеп жөніндегі кеңес бар. Естігеніңіз бар шығар, жаңағы әдеп жөніндегі кеңес құрылған. Ол жерде сіздердің телеканалдарыңыздың директорлары бізде мүшелікте отыр. Бұл дегеніміз кеңесте тек қана мемлекеттік қызметші емес, қоғамда өзінің жаңағы белсенді, қоғамда өзінің рөлі бар. Оның ішінде бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері басқаша көзқараспен қарайтын азаматтарды тарта отырып әдеп жөніндегі кеңесті құрылған болатын. Сол кеңестің қарауында жалпы тәртіптік істердің азаю тенденциясы қазіргі таңда байқалып отыр. Мысалы 2021-мен салыстырған кезде 22-ші жылды ол тенденция мысалы 29%-ға азайған тәртіптік істерді қарау. 20-шы жылмен қарағанда 25%-ға азайған. Бұл дегеніміз жаңағы тәртіптік істердің
азайтып, профилактикалық салада жаңағы істерді біз көбірек қарап жатырмыз. Жалпы қазіргі айтып отқан жаңағы 51 мемлекеттік органның басшылары бар, әдеп жөндегі өкілдері бар мемлекеттік органдарда, солардың есебін тыңдаймыз, мемлекеттік қызмет саласында, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес саласында қандай жұмыстар жасалып жатыр деген сияқты жаңағы профилактикалық мәселелерді жиі қараймыз. Жақсы, тағы бір ақпарат болсын. Тұрғындарымыз осы мемлекеттік қызметшілерге кейде көңілі толмай, басқа да жағдай болса, қайда кімге хабарласуға болады? Ақпарат болсын. Біздің енді өзіміздің департаментіміздің жаңағы телефонымыз бар, бірегей нөміріміз 51-51-51 деген нөміріміз бар. Соғыл әрдайымыз байланыстамыз жұмыс уақытысында, сол жерге хабарласын. Не болмаса Тәукехан даңғылы 3А біздің мекен жайымыз. Әрдайым жаңағы өзімде мысалы азаматтарды қабылдау кестесі бекітілмеген. Таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6:30-ға дейін менің есігім әрдайым ашық. Кез келген азаматты күтіп алуға, мәселесін тыңдауға дайын. Түйінді сөзіңіз бар ма? Тағы да айтарыңыз бар ма? Жалпы мемлекет қызмет саласында көптеген өзгерістер болып жатыр. Әрдайым хабардар болыңыздар, беріліп жатқан мүмкіндіктерді пайдаланып қалыңыздар деп айтқым келеді. Барлығына сәттілік, елімізге, жерімізге қызмет етуден талмайық. Жақсы, рахмет, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Құрметті телекөрме, бүгінге айтарымыз осы. Келесі эфирде жолыққанша еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аман, сау болыңыздар.